Оғоно сколар дағыттан чинчер үліға көгілір наукаған терехей түріттүр бастака лугунан энникеге қарды научно-практическая конференция болар. Бұл кәбәйі лугар кәбәйі орто агроэкологическая сколатыгар бастака региональная конференция болла. Сехле туяр Кокарева репортагар. Урут кебәйі луға үйрақтайын тегер нам горнай қаңыла сұлыстарын кітті бір лені үйрақ оқырғар қолбаған инникеге қарды научно-практическая конференцияға кіттір әді. Онтан бейіл ұлу салтатын үйрақ управлениетін барғары фонда иккардыларғар сөбілің түмігір ұлус кен тұттыр үйрақ қағата кебәйі орта агроэкологическая сколата наукалар малай академияларын региональный салаларын атын ұлла. Онан ұлус тахымығар бастықы региональный конференция кебәйі орта сколатығар әдер чинчиячелері түмті. Бәбит округ болар пытыгар учебный округ болабыт. Анан был елгаттан ала региональный этапыт бәбит тытабыт. Кебәйе школата быйыл Малай академия наук сахасеренкенин региональный отделениета болла. Олеген кене үрдүк тахымнах этинек конференциялары ытарка мантан ала бәбит аны колбаган ытабыт. Күн жыл төһөдө атактаатар сангар ситти сеген көл осколалардан урыты конференцияга атын осколалар өрнәтчилери келе сатабыттар. Сүрбе 6 секцияга барда агуан 9 үлени ихиттилер. Экспертне сүбе кыттылаахтара тута оголор чинчиер үлелерин ырытан салгы өссө кәңәтен диреңдик кызыган сурьялларгар сүбе ама бердилер. Кортоска вармас тем бар. Ол удобрение жайытын көрөм вармаска төһө хайырын. Ангумат кале баксиб он новый идеал ден жайытын көрөм. Бу Татьяна Васильевна Слепцова коллегаттан интересный дәмен. Инники тохпун, олохпун, огорокко беремин, агроном болохпун багыр. Бастыкы региональная научно-практическая конференция түмүгүнен бастыңнары бахардылар. Кыйлаахтар сүрбе 5 өрнәтче 2017 сылгы болар республиканская иннике харды конференцияга улуспут осколаларын көмүскүр мектие туттулар. Туяра Кокарева, Василий Федоров, Саха телевидениете, КБА.